Жердің 75% судан тұрғанымен оның 2% ғана тұрмысқа жарамды. Алайда бүгінде сол 2%-дің бір бөлігін ғана қолдана аламыз. Оның өзі көбінесе ауыл шаруашылық өнімдерін өсіру үшін пайдаланылады. Ғарыштан бақыласақ, суға деген сұраныс аса жоғары екенін айқын аңғаруға болады. Оған өзіміздегі Арал теңізінің, Қытайдағы Сарыөзеннің, Пәкістандағы Инд сияқты тағы басқа да өзен көлдерінің тартылуы дәлел. Мұндай өзгерістер әлі де болып жатыр. Салдарынан бүгінде миллиардқа жуық адам су тапшылығынан зардап шегіп келеді. Тұрмысы төмен аймақтарды ғана айтып отыр деп ойлаған боларсыз. Дамыған Мексика, Бразилияның өзінде бұл сынақты бастан кешіп жатыр. Тіпті Лос-Анджелес, Токио, Кейптаун қалаларындағы тұрғындар жерден шыққан лайсаң суды қажетіне жаратуға мәжбүр. Осылай жалғаса берсе, 2025 жылға қарай су тапшылығынан 2 миллиард адам зардап шегеді деген болжам бар. Иә, осы бір ғаламдық проблема біздің елді де айналып өтпес анық. Мамандардың сөзінше, қазір көбіне суармалы жерлерде су тапшылығы байқалады екен. Оған бірнеше фактор себеп. Судың тапшылығына неге байланысты? Бірінші ауа райының жағдайына, жауын-шашынға, қарының қалыңдығына. Осы жағдаймен мамандар есептеп, салыстырып, сосын кейін судың тапшылығын көлемін айтады. Бұл тек ғалымдарды алаңдатып отырған мәселе емес. Ел президенті жыл сайынғы жолдауында әлемді әбігерге салған ауыз су тапшылығын жою үшін бірқатар тапсырма беріп келеді. Биыл да су саласын дамыту үшін 3 жылдық жоба әзірлеу керектігін атап өтті. Судың 40% құмға сіңіп жатыр. Бұл салада басқа да түйткілдер аз емес. Атап айтқанда, инфрақұрылым әбден тозған. Сондай-ақ автоматтандыру және цифрландыру деңгейі төмен. Білімді сарапшыларды жұмысқа тарту керек. Қажетті мамандарды даярлау үшін бұл саладағы іргелі әрі мықты жоғары оқу орнын анықтаған жөн. Қордаланған мәселені азайту бағытында жүзеге асып жатқан шаруалар да жоқ емес. Ғаламдық проблеманы шешу үшін ең әуелі қолда бар. Қорда тұрған суды үнемді пайдаланып, қажетті шараларды дер кезінде атқару керек дейді мамандар. Біріншіден біз көп каналдарды бетонмен қаптап жатырық. Су жерге сіңіп кетпеу үшін. Екіншіден су қоймаларын суды жинау мақсатында су қоймаларына үлкен-үлкен ремонт жасап жатыр. Соған қазір көптеген ақша да бөлініп жатыр. Сол осы 1-2-3 жылда соларды жұмыстарды тараптарын бітірсек, сол су тапшылығы да азаюы мүмкін. Көп су сырт мемлекеттерден келеді. Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Ресейден, Қытайдан. Сондықтан сол өзендеріміздің сол мөлшерінде келіп тұрса, қазіргі бүгінгі мөлшерінде. Егер мынау суармалы жеріміз қазіргідей болып тұрса, сол жеткілікті болатын еді. Суармалы жерді көбейту керек деген тапсырмасы бар президентіміздің. Сондықтан соған байланысты енді сол суармалы жерге су жеткізудің өзі үнемдеп жеткені дұрыс деп ойлаймыз. 1950 жылдары елімізде 120 миллиард текше метр су қоры болыпты. Бүгінге дейін соның 20 миллиардқа жуығын пайдаланып үлгеріппіз. Жалпы қазір еліміздегі су ресурстарының жартысы оңтүстік өңірде десек, 30% орталық солтүстік шығыс аймақтарда екен, 20% Қазақстанның батысына тиесілі. Мамандар сол себепті әр өңірдің табиғат ерекшелігіне сай суармалы алқапқа тіршілік нәрін есептеп жіберу керек дейді. Суды үнемдеп жұмсаса, халық болсын, ауыл шаруашылықтары болсын, өткені үнемдеп жұмсаудың көп түрі бар ғой. Тамшылап суару, жаңбырмен суару, немесе сол жаңағы өзіне ғана керекті суды қабылдау деген сияқты. Осы суды автоматты түрде цифрландыру керек. Өйткені суды қалайда болсын беріле бермейтіндей, керекті мөлшерде бағасын, жаңағы көлемін санап отыратындай цифрландыру қажет деп ойлаймыз. Ауыз су тапшылығы мен тазалығы мәселесі уақыт өткен сайын күрделеніп барады. Содан да болар, Біріккен Ұлттар Ұйымы 21-ші ғасырды тұщы су дәуірі деп жариялаған. Үнемдеп пайдалануға ел болып ұйыса кіріспесек, судың сұрауы да қымбатқа түспек.